Кеш жарық, қадірменді теледидар көрермендері, әдеттегідей эфирде дәрігер кеңес хабары. Біздің хабарымыз, өздеріңіз білесіздер, тікелей эфирде өтетіндіктен, өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса, бүгінгі біздің маманға, келген қонаққа сұрақтарыңызды қойып, бірден жауап алуға мүмкіндік бар. Телефон еске түсе салайын сіздерге. Талдықорған қаласының коды 87882 40 17 57 телефонына қоңырау салуға болады. Енді бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен сіздер таныстырып өтейін. Айгүл Мұсағалықызы бүгін біздің қонағымыз. Талдықорған қалалық емхананың инфекционист дәрігері. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Айгүл Мұсағалықызы, сізге көп рахмет, жұмыстан шыға салып, бірден біздің студиямызға келіп, бүгін мынау қаладағы ахуал жайлы, эпид ахуал жайлы толық мағлұмат беріп, хабарды ретсеңіз. Енді өзіңіз білесіз, ертеңнен бастап, қазан айының 20-сынан бастап, біздің жалпы елімізде мынау эпид ахуалды карантиндік шаралардың бәсеңдету, жеңілдету шаралары басталады. Енді осы орайда қазір жалпы Талдықорған қаласында эпид ахуал қалай, қандай жағдайда? Енді эпид ахуалды салыстырмалы түрде айтайын. Бізде ең жаңағы эпид ахуалдың күрделену кезі жаңағы тамыз айында болған. Сол кезде аурушаңдылық, сырқаттанушылық та көп болса, қазіргі мына қазан айының 20 күнінің ішінде бүткіл Қазақстан сияқты бізде де кішкене жақсарды эпидемиологиялық ахуал. Біз Талдықорған қаласы Алматы облысымен қос енді орталығында болғандықтан үнемі қызыл аймақта болатынбыз. Міне екі апта болды, сары аймаққа көштік. Ол да қуантарлық жағдай. Өзіміз де соған қуаныштымыз, өйткені біз дәрігер болғандықтан бүткіл ауырған адамдардың барлығы біздің алдымыздан өтеді. Сондықтан осы біздің жасап жатқан жұмысымыздың нәтижесі деп білем. Қазір кішкене жақсарды эпидемиологиялық ахуал. Күнделікті 20-25 адам анықталып тұрады. Осы коронавирусты жұқпаның жаңағы әртүрлі жағдайында. Енді салыстырмалы түрде айтатын болсақ, жаңағы өкпенің қабынуымен ауырған адамдардың саны өте аз. Көбінесе ауырып жатқан адамдардың жаңағы басым көпшілігі бұл коронавирусты жұқпаның жаңағы жеңіл түрімен, орта есептегі ауырлықтағы түрімен ауырған науқастар. Сондықтан бұл бір жағынан жаңағы біздің тұрғындарымыздың коронавирусты жұқпаның қандай болатынын, клиникалық белгілерін білгендігі шығар деп ойлаймын. Сондықтан олар ерте келіп анықталып жатқан науқастарды жаңағы емдеуде жеңілдік болады, кішкене тез өтеді және ауыр түріне өтіп кетпейді, сырқаттанудың жаңағы асқынулары болмайды. Сондықтан бүгінгі күні біз өзіміздің жаңағы біріншіден сол деп ойлаймын, екіншіден вакцинацияны біз ақпан айынан бастаған болатынбыз. Бүгінгі күні қала тұрғындарының 57% қамтыдық. Бұл да жаңағы ауру сырқаттанулардың азаюына алдын алудың жаңағы негізгі бір жолдар вакцинация. Сондықтан асқынулар азайды. Бұл да біздің бір жетістіктеріміз деп білемін. Ал енді қазір енді биылғы міне 42 айынан бастап биыл оқу жылы офлайнда өтіп жатыр. Балалардың арасында жұқтыру мәселелері қандай жағдайда, қандай деңгейде? Осыған тоқталғым келеді. Жаңағы 42 айында ап деп жаңағы балалардың барлығы 2 жылдай сабаққа бармаған балалар, бірін бірі қуансып, көрісіп деген сияқты, мұғалімдерін сағынсып, достарын сағынып барған балалардың арасында осы жаңағы күнделікті анықталып жатқан адамдардың 40% оқушылар. Оқушылар дегенде бұл тек қана орта оқу орындары емес, жаңағы жоғары оқу орындарына студенттердің арасынан да шығып жатыр. Колледждер бар, солардың жаңағы студенттері. Енді көпшілік орын болғандықтан тығыз қарым қатынаста өте үлкен болады. Олар шоғырланып бір мысалы класта 30-ға жуық бала болса, немесе бір студенттің тобында, солардың барлығы бір-бірімен қатынаста болады ғой.
бірге жүреді, бірге тамақтанады. Я көз қарастары бір, жаңа көретін бір кинолары болса да сабақтан тыс уақытта. Сондықтан тығыз қарым-қатынас өте жаңа шоғырланған жерде өткендіктен, олардың арасында да осы коронавирус жұқпаның анықталуы тіркеліп жатыр. Енді оны біз ешкімнен жаңа... Енді бірақ дегенменде балалар жеңіл өтіп жатыр, иә? Балалардың арасында жаңағы өкпе қабынуы немесе асқынулар болған емес, кішкене жеңіл түрде өтіп жатыр. Бұл бір жағына балалардың енді жас болғандықтан иммундық жаңағы жағдайлары нық жаңағы қалыптасқан, ағзаның балалар көп вакциналады, олардың иммунитеті кішкене жақсылау. Ал енді жас үлкейген сайын адамның ағзасында әртүрлі аурулар пайда болады, қосалқы аурулары болады. Соған коронавирус қосарлана жұқса адамға, ол әрине иммунитеттің әлсіз етуіне алып келеді, ол кісілерде әртүрлі асқынулар болуы мүмкін. Сондықтан бізді бір қуантатын жағдайы дәрігерлерді балалардың ағзасында коронавирусты жұқпа жеңіл түрінде өтіп жатқаны. Айгүл Мұсақұлқызы, мынау қазір біздің облыс орталығындағы ауруханалар көбінесе, мысалы, облыстық көп жерлерде, мысалы, туберкулез диспансері, провизорлық жаңағы бөлімдер ашқан болатын. Арнайы қазір қалай? Бүгінгі күні жоқ, бүгінгі күні барлығы жабылды. Біз тек қана жаңағы модульді инфекциялық жұқпалы ауруларды емдейтін аурухана бар, оқшауланып тұрған, сол жерде емдеп жатыр бүткіл анықталған ауруларды. Бұғанға дейін көпсалалы аурухана, жаңағы өзіңіз айтқан туберкулез диспансерінің жаңағы осы провизорлық бөлімі, одан облыстық аурухана барлығын жаңағы тамыз шілде айларында ашқан болатынбыз. Өйткені адамдарды біз жан жаққа сандалтып, асқынтып алмауымыз керек. Соның барлығы бүгінгі күні жабылып, тек қана арнайы емдеу бөлімінде жатыр. Жақсы, енді біз айтып отырмыз, ертеңнен бастап бізде жеңілдету карантиндік шаралар өтті. Қандай жағдайда бұл жеңілдетіледі? Сол туралы жаңаға ойымша бұл біздің кез келген тұрғынды қызықтыратын сұрақ деп ойлаймын, өйткені қалай жеңілдетіледі, қалай өтеді деген сияқты. Енді жеңілдеткен кезде елдер ойлайды, жеңілдік болса жаңағы барлығын тастап, маскын шешіп тастап, жан жақтың барлығына тойтойлап бары қарай, ол дұрыс емес. Ол жеңілдету деген жаңағы жұмыс істеп жүрген кәсіпкерлердің жаңағы барлығын өздеріңіз білесіздер, несие алмаған азамат аз шығар Талдықорған халқында. Сондықтан әсіресе кәсіпкерлер, ірі кәсіпкерлер, орта деңгейде кәсіпкерлер, ол кісілердің жұмысының барлығы бізбен байланысты. Мысалы, көп мейрамхана, тойханалар, басқа да жаңағы адамдар көп баратын жаңағы шаштараздар, көпшілік орындар, солардың барлығы карантин кезінде жабылған болатын. Сол кісілердің бәрі тоқырауға шалдығып, жаңағы қаражат жағынан өте нашар жағдайға тірелді. Сондықтан осы жеңілдіктер сол кісілерге ғана жақсылық болады деп ойлаймын. Ал біздің қарапайым халыққа барлығын қуанып, ұмытып кетуге болмайды. Өйткені ең соңғы ауру жаңа тіркелгенше біз жұмыс істей береміз. Сондықтан аурудың саны бүгін азайды екен деп ертең тура сондай жағдайда боламыз деген кепілдік ешкім бермейді. Сондықтан маскамызды киіп, ары қарата жалғастырып жүре береміз, бетпердемізді киіп, жұмысымызды істейміз. Бірақ жаңағы вакцинаны егілу, жаңағы ашық программасымен тойханаға немесе басқа жерге бару, оның бәрі жалғаса береді. Жаңағы қол жуу ережесін, тазалық сақтау, гигиеналық жағдайдың барлығын орындау, біз оны ұмытпауымыз керек. Әсіресе көпшілік орындарда. Мысалы, автобусға мінгенде, ол жерде ауа жаңағы аз, тығыз, адамдар біріне бір жақын-жақын орналасып отырады, жөтеледі, түшкіреді, соның барлығы мына аталған ауруды жұқтыруға үлкен ықпалын тигізеді. Енді Айгүл, өзіңіз білесіз, біз қазақ той десе қубас домалаған дегендей, мынау қазір байқап отырмын, мына мейрамханалар қалай кафелер қалай жұмыс жасай бастады. Бізде той, ас беру мәселесі тоқтамай тұр мысалы.
бәрі күндер, қазір әрбір жексенбі, сенбі, бейсенбі күндері күнделікті осы көпшілік орындарды. Ол жайында не айтасыз? Бұл жайында енді жаңа жеңілдету жаңа бағдарламасы енгізілгенде айтылған әртүрлі мейрамханалар жаңа 50-ден 70 адамға шейін рұқсат етіледі. Егер біз жасыл зонада болсақ, онда 100 адамнан жоғарыға рұқсат етіледі. Біз сары аймақта болған. Біз қазір сары аймақтамыз. Сары аймақтамыз, сондықтан қандай да болмасын, тойхана, мейрамхана 50-ден 70 адамға шейін ғана. Шектеу шаралары. Шектелген, сондықтан ол 50-70 адамыңыздың өзі ашық программасы бойынша тек қана жаңа вакцина алған, ауырмаған, қарым-қатынаста болмаған адамдар ғана бару керек. Біз соны дұрыс түсінуіміз керек. Біз адамды сорт-сортқа бөліп жатқан жоқпыз. Біз адамдардың денсаулығына байланысты. Бір ауырған адам ортасында отырса, 50-60 адамның. Сол адам бүткіл сол жанында отырған адамдарға қатерін тигізеді. Сондықтан осындай жағдайға қайтадан тығыз шектеуге орынып қалмау үшін біз бүгінгі күні соны ойлап бармай қалсақ та, бір адам бармай қалса да сол ас өтеді, немесе той өтеді. Сондықтан ауырып отырған адам онда жерге бармай қойса да болады. Өйткені ол білмейді. Қандай аурумен ауырып отыр? Мүмкін ол тұмаумен ауырып отыр. Мүмкін ол басқа бір жұқпаның белгісі шығар. Сондықтан өзінің ғана денсаулығын ойлап қоймай, баратын жердегі адамдардың денсаулығын ойлау керек. Қазір не күз айы, қазан айы басталды, бізде әдеттегідей жыл сайын екпе маусымы басталады. Мынау тұмау, жұқпалы респираторлы жұқпалы аурулардың әсіресе суық басталады, бізде жылда соған алдын алу шаралар болады. Мына қазір енді елдің көбінде, мысалы тұрғындардың қанша біз араласу естіп жүрміз, бұл жылдағыдай тұмауға қарсы екпе вакцина алу мәселесі. Бізде көп адамдар түсінбей жатыр. COVID-ке қарсы вакцина алған адамдар, ары қарай күз айында мынау тұмауға қарсы алуға болады ма? Ол кері әсері болмайды ма деген сияқты. Осы жөнінде не айтасыз? Осы жөнінде әрқайсысына жеке-жеке тоқталып өтейік. Көптеген адамдар, мысалы, біз коронавирусқа қарсы жұқпаға вакцина алдық, тұмауға қарсы алмай-ақ қойсақ болатын шығар, неменеге аламыз, бұлар бір-біріне ұқсайтын аурулар ғой деп, өздері дәрігердің жаңағы шешімін шешіп, дәрігердің рұқсатынсыз өздеріне-өздері солай жаңағы шешім байлап қойған. Ол дұрыс емес. Коронавирусты жұқпаның қоздырғышы бөлек вируста, тұмаудың қоздырғышы ол тіпті коронавирусқа ұқсамайтын вирус. Сондықтан екеуіне де қарсы вакцина бар, біз екеуін де алуымыз керек. Бірақ екеуінің ортасында қандай мерзім болу керек? Соны айтқым келеді. Қандай мерзім болу керек? Мысалы, коронавирусты жұқпаға қарсы вакцинаны сіз жаз айларында алған болсаңыз, тұмауға қарсы вакцинаны екеуінің ортасында бір ай болу керек, кем дегенде. Екеуінде алу керек. Өйткені ағза әрбір вирусқа қарсы өзінің иммунитетін, иммундық талшықтарды жаңағы ағзада пайда болады. Сондықтан біз бұл екі вакцинаны алуымыз керек. Бірақ көп адамды... Ара қашықтығы бір ай болу керек. Бір ай болу керек екеуінің ортасында. Коронавирусты жұқпаға қарсы... Мысалы, мен бүгін вакцина алсам, COVID-ке қарсы, мен бір айдан кейін ғана ала аламын. Иә, тұмауға қарсы вакцинаны ала аласыз. Сондықтан бүгінгі күні вакцина алып жатқан азаматтардың көпшілігі біз тұмауға қарсы вакцинаны 16-шы қыркүйекте бастап кеттік Алматы облысында. Енді бүткіл Қазақстан бойынша да солай шығар, бірақ біздің өзіміздің Талдықорған қаласында ең бірінші вакцина алам деген азаматтар 16-шы қыркүйекте бастадық. Неліктен біз қазан айынан кішкене ертерек бастадық? Өйткені суық жағы ауа райының суық түсуі мүмкін ерте басталатын шығар. Сондықтан осы суық мерзімге шалдығып қалмайық біріншіден. Екіншіден коронавирусты жұқпаның эпидемиологиялық ахуалы өршіп тұрған кезде адам екі жұқпанда жұқтырып алуы мүмкін. Қосарланып өтсе, ондай азаматтар мысалы тұмауды да жұқтырса, коронавирусты да жұқтырса, ондай азаматтарда
жиі асқынулар болу мүмкін, асқынудың ауыр түрде болу мүмкін, кейбір азаматтар көз жұмып кету мүмкін. Сонда жағдайға біздің халықты жағы басын сонда қатерге төндірмеу үшін біз 42016-нан бастап кеттік. Сондықтан бүгінгі күні қай уақытта аяқталады? Біз межелеп отырмыз, 1-ші қарашада аяқтауымыз керек деп. Сондықтан бүгінгі күні Талдықорған қаласындағы бүткіл емханалар, қаншама ауруханалар бар, солардың қызметкерлерін, қарапайым халықты тегін жүріп жатыр. Бізде бірде бір екпені біз қазір ақылы түрде жүргізіп жатқан жоқпыз. 70-80% қамтыдық. Өзіміздің межелеп отырған дәл қазіргі уақытта. Енді 1-ші қарашаға дейін үлгереміз деген ойдамыз. Өйткені біз оқушыларды, мұғалімдерді, жағы дәрігерлерді 1-ші кезекте қамтыдық. Одан кейін бізде егде тартқан қариялар бар. Ол кісілер қатерлі топта, өйткені ол кісілердің иммунитеті өте әлсіз. Осындай азаматтар 1-ші кезекте ауырмас үшін сол кісілерді екпе егіп жатырмыз. Енді бір тоқтала кеткім келгені, бізде жүкті әйелдер бар. Мына тұмауға қарсы вакцинаның бір жақсы жері, ол 6 айға толған жас нәрестеден бастап, 100-ге келген қарияға шейін біз егеміз. Жүкті әйелдердің 20-шы аптадан 30-шы аптаға шейін біз егуіміз керек. Не үшін көбінесе... Сол аптаға дейінгі жүктілік кезінде? Иә, жүктілік кезінде. Неліктен өйткені жүкті әйелдер бізде Алматы облысында бірнеше рет 2015 жылы, 2017 жылы осы тұмаудан жүктілік кезінде ауырып көз жұмған әйелдер болды. Ол екі өмір бірдей кеткен деген ол өте сұмдық жағдай. Мына көзі ашық адамдар өзінің ғана ойын ойламай, ішіндегі нәрестенің де жағдайын ойлау керек. Сондықтан жүктілік кезінде бұл тұмауға қарсы вакцинаны жүргізу керек. Сондықтан біз әйелдердің ортасында, әсіресе жүкті әйелдердің ортасында сұхбат жүргіземіз. Көбінесе әйелдердің өзі келісіп жатса, жолдасы келіспей жатады. Ол дұрыс емес. Екі өмірге бірдей жаңағы жауапкершілік болу керек. Тек қана өз үшін емес, ішіндегі ол баланы жоспарлады ғой, мен жүкті боламын деп. Сондықтан сол баланы аман есен туу үшін, өмірге келтіру үшін жүкті әйелдер вакцинаны алу керек. Бірақ өкінішке орай, бүгінгі күні жүкті әйелдерін біз жоспарлаған адамдардың 50%-нан төмен 10%-ға әрең жеткізіп отырмыз. Келу аз. Келу аз. Емханаға келеді, бірақ жаңағы егуге көнбейді әйел адамдар. Біздің жасап жатқан шараларымызды бір жаңағы соларға бір күштеп жасатқан сияқты, соларға қарсы бір жаман шара жасап жатқан сияқты сезінетте ол дұрыс емес. Екпе алу керек. Қадірменді теледидар көрермендері, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтіп жатыр. Сондықтан бүгінгі біздің қонағымызға, яғни инфекционист дәрігерге қоятын сұрақтарыңыз болса, мынау инфекциялық аурулар жайлы қазіргі жағдайға байланысты сұрақтарыңыз болса, қойып бірден жауап ала аласыздар. Номер телефонымыз тікелей эфирдің 40-17-57. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сонымен бірге Айгүл Мұсақұлқызы, қазір бізде қандай қалада вакциналар егіліп жатыр мысалы? Иә, біз ақпан айының 1-ші жұлдызынан бастаған болатынбыз. Бізде мамыр айына шейін тек қана Спутник V вакцинасы болды. Одан кейін мамыр айының басынан бастап бізге Хаят деген вакцина түсті. Бұл Қытай Халық Республикасы мен Араб мемлекетінің бірігіп жасаған вакцинасы. Одан кейін біздің өзіміздің қазақстандық өнім Казвак шықты. Одан кейін бізге Коронавак деген Қытай Халық Республикасы. Қазір бізде қандай бар? Бізде қазір осы аталған вакциналардың үш түрі, Спутник V бар жеткілікті мөлшерде. Одан кейін Казвак өзіміздің қазақстандық өнім. Жақсы, өте көп мөлшерде Синовак вакцинасы бар, бұл Қытай Халық Республикасынан шыққан. Бұл үш аталған вакцинаның үшеуінде екі компоненттен тұрады. Барлық вакцина екі компоненттен тұрады. Ара қашықтығы орта есеппен алғанда 21 күн. Ал жақсы, содан кейін мынау американдық барлығыңыздың ауыздарыңызда, құлақтарыңызда Pfizer атты вакцинамыз бар, бірақ ол вакцина бізге Қазақстанға әлі келген жоқ. Неге осы күз айында келеді? Иә, келеді деп айтты, бірақ ноябрь айында деді, бізде қараша айы болған жоқ. Қараша айы келгенше біз қазір даярлық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол вакцина біздің кішкене жеңілдетілген вакцина. Неге ол
сол американдық жаңағы пайзерға өте сұраныс көп. Сұраныс көп болу өткені, оның өзгешелігі пайзер вакцинасы кішкене жеңілдетілген. Ол жас өспірімдермен, жүкті әйелдермен, жаңағы бала ана сүтімен емізіп отырған әйелдерге арналған вакцина, өткені ол сол адамдардың ағзасына тексерілген. Тексеру жүргізілген, солардың ағзасына жақсы жеңілдетілген болғандықтан біз балаларымыз бен жасөспірімдеріміз, жүкті әйелдеріміз ауырмасын деген ниетпен Қазақстан біздің президентіміз өзінің жіті бақылауымен осы вакцинаны сатып алып жатыр. Ол Pfizer бізге келіп жеткенше біздің тұрғындардың көбі басқа вакциналарды алып үлгереді ғой. Алып үлгереді, сондықтан бұл вакцина бүгін ғана түсіп, ертең тоқтатылып қалмайды. Біз оны өзіміздің балаларымызға, жасөспірімдерімізге егеміз, жүкті әйелдерімізге солардың сұраныстары бойынша егеміз, солардың жанын сақтап қалу үшін ертеңгі күні олар асқыну болмас үшін егеміз, және де келесі жылдары ол алынады. Бірақ өздеріңіз естідіңіздер, денсаулық сақтау министрі жаңағы Цойдың айтуы бойынша шетелден келген вакциналар келесі жылы ақылы болады. Биылғы жылы, осы жылдың аяғына шейін барлығы да тегін. Содан кейін Pfizer-дың бір жақсысы мынау шетелге шығамын деген азаматтарға да. Әрине, бүгінгі алып жатқан сіздердің вакциналарыңыз өте жақын арада міне шешім қабылданған болатын. Спутникпен біз шетелге шыға алмай жатқан болатынбыз, бірақ бүгінгі күні 7-8 мемлекетке спутникпен де шығамыз. Мүмкіндік бар. Сонымен қатар сіздер алған Коронавак, Хаят вакцинасы, Синовак вакцинасы бүгінгі алып жатқан, соның барлығымен Еуропаға жан жаққа шыға бересіздер. Емін еркін. Тек қана біздің жаңағы қазақстандық өнім өкінішті әрине. Казвактың әлі де Европада мойындамай жатқаны бізге өкінішті, бірақ біздің өзіміздің қазақстандық өнім болғандықтан, біріншіден, екіншіден оның жақсы адамдардың қабылдап жатқанына байланысты, келешекте оны да Европа мойындайтын шығар деп отырмыз. Жақсы, Айгүл, мынандай сұрақ, мысалы, қазір көп адамдардың қорқақтайтыны вакцина алуға, мысалы, көп адамдар былтыр бір рет ковид жұқтырды, биыл тағы да екінші рет ауырған адамдар бар ғой, бірен саран болса да. Енді сол кісілерге вакцинаны қай уақытта алу керек? Коронавирус жұқпамен ауырып, толық жазылғаннан кейін вакцинаны қандай да болмасын түрін 3 айдан кейін аламыз. 3 айдан кейін. Бұл біздің үкіметтің қаулысында жазылған, ашып жаңағы адамдарға белгілі болсын, елдер біліп отырсын деп біз оны келген азаматтарымызға да айтамыз. Міне бүгін сізбен біз теледидар арқылы айтып отырмыз. Коронавирусты жұқпамен ауырған азаматтар 3 айдан кейін қандай да болмасын вакцинаны алу керек. Өйткені өзіңіз де айтып отырсыз, біз өзіміз көзімізді жетіп отыр. Коронавирусты жұқпамен ауырған адамдардың иммунитеті өмір бақиға пайда болмайды, ол иммунитет әлсірейді. Күнделікті адам болғандықтан біз күнделікті әртүрлі адамдармен қарым қатынаста боламыз. Олардың ішінде коронавирус жұқпамен ауырғандармен қатынаста болсақ, осы жұқпамен қайтара ауыру қаупі бар. Енді тағымнандай бір сұрақ. Соңғы осы 42 айдан бастап біздің қалада кішкентай балалар, нәрестелердің арасында, емшектегі мына 2-3 айлық балалардың арасында бір вирустық инфекция жүрді. Баланың қызуы көтеріледі, іші өтеді дегендей. Бұны қалай түсіндіңіз? Бұны түсіндіргенде, бұны жыл сайынғы анықталып жатқан аденовирусты жұқпа деп айтаймыз. Ол тұмау тәріздес ауруларының қатарына жатады. Сондықтан сол балалардың көбінісін ішін өтуіне, құсуына, дене қызуының көтерілуіне әкеп соқтырып жатады. Сондай кезде ұзақ мерзімде өзіміздің үйде ем-дом қабылдап, анауын дәрі ішейік, мына дәрі ішейік дегенді тоқтату керек. Өйткені баланың ағзасы тез арада әлсіреп кетеді. Ковидпен шатастырмау керек. Кейде ковидте болуы мүмкін. Ковидтің дельта штамы бар, үнді штамы. Ол кезде де іш өтуі болуы мүмкін, құсуым болуы мүмкін. Сонда ковид болуы әбден ықтимал, сондықтан өз бетімізбен ем-дом қабылдап жатып қалмай, бірінші белгілер пайда болған кезде дәрігер кеңесіне жүгіну керек, көріну керек. Жақсы, біздің эфирде жарнаманың уақыты келген екен, сондықтан хабарымызды одан кейін жалғастырайық. С
Сіздердің назарларыңызға Пантавитал Плюс. Алтай маралы мүйізінен жасалған капсулаларды ұсынамыз. Құрамындағы марал панттары таулы Алтайдың эндемикалық өсімдіктерінің тамырымен және бағалы саңырғолақтармен үйлесім тапқан. Марал мүйізінің жүрек қан тамыр, қант диабеті, буын, бүйрек, бауыр, асқазан мен ішек аурулары, сондай-ақ қатерлі ісік және ерлер мен әйелдер ауруларына пайдасы мол. Жас маралдың мүйізі ер азаматтардың потенциясын қалпына келтіруге, простатитті, уретритті және репродуктивті жүйенің басқа да ауруларын жеңуге жәрдемдеседі. Өнімнің артықшылығы жоғары сапа мен ғылыми дәлелденген тиімділік. Дәл қазір хабарласып, өнімге тапсырыс бергендер үшін 30% жеңілдікпен сыйлықтарымыз да бар. Байланыс номеріміз 8778-870-0888, 8727-228-0909. Хабарласыңыздар. Назар аударыңыздар. Бұл Мега Хэн Талдықорған қаласында алғаш рет салтанатты ашылуы 20 ақпан. Бүкіл отбасы үшін Европадан киімдер мен аяқ киімдердің кең таңдауы. Сіздерді Талдықорған қаласы, Жансүгіров көшесі 165, Шернияз сауда ойын-сауық кешені мекенжайында күтеміз. Қадірменді теледидар көрермендері, сіздер тікелей эфирде дәрігер кеңесі хабарын көріп отырсыздар. Хабарымызды одан ары жалғастырамыз. Сонымен бірге Айгүл Мұсағұлқызы, көп соңғы жылдары мынау вирустық жұқпалы аурулардың ішінде мынау гепатит аурулары, вирустық гепатит аурулары көп белең алған. Көп адамдар осы гепатит ауруына бір немқұрайлық, селқостық танытады. Оның созылмалы ауруға ұшырап, арғырай асқынулар болатын білмей жатады. Бұл жөнде не айтасыз енді инфекционист дәрігер ретінде? Осы жөнде толық тоқталып өткім келеді. Біздің халықтың көзі ашық дегенмен көбінесе медицинаға сенімі жоқ па, я өз бетімен емделген жақсы көреме. Бізде көп адамдарда ең көп таралған аурулардың бүгінгі күні үлестік салмағы бойынша вирусты гепатиттер. Б, С, Д, Е, А деп бөлінеді. Қазақша айтқанда бұл бұрынғы сары ауру ғой. Бұрын сары ауру деп аталатын. Боткин ауру деп айтатынбыз. Иә, бұрын сөйтіп айтатынбыз, бірақ одан кейін медицина бір жерде қатып қалған жоқ қой. Вирусологиялық зерттеу арқылы вирусты гепатиттердің 5 түрі бар қазір. Бөлінеді. А гепатиті, Б гепатиті, С гепатиті, Д деп, Е деп бөлінеді. Ең қауіптісі Б, С, Д гепатит. Сондықтан осы гепатитпен ауырғандардың ішінде А гепатитмен ауырғандар ішінара. Ол жеңіл түрде өтеді. Ал енді мына Б, С, Д түрімен ауырған адамдардың үлестік салмағы өте көп. Әсіресе осы Б, С, Д-нің ішіндегі көбінің жағы 60-80% Б гепатитмен ауырғандар өте көп. Неліктен? Біріншіден тоқталып өтейік, бұдан ауырғандардың саны неге, ол немен байланысты? Бұл медициналық емшаралар бізде өте көп. Жаңағы бейберекет ота жасатып жатқандар бар, бетін түзететіндер бар, косметологиялық ота, пластикалық операция жасатты, мұрнын түзетеді, құлағын түзетеді, мысалы бет аузына әртүрлі сән үлгісі ретінде сурет салады, оның барлығы қан арқылы, мысалы қан. Қанда инфекция түседі осында? Қан кету арқылы болмаса да медициналық жаңағы шара жасайды ғой. Адам денесін піскілейді, тіледі, кесет, инемен, әртүрлі адамдар жасау мүмкін. Мысалы, медициналық, стоматологиялық тіс емханаларында. Ода да бар. Мысалы, бізде қазір бұрын тік қана тісті жұлып, тісті емдеу ғана болған. Ал бүгінгі күні тістің әртүрлі түрі бар. Жасанды тіс жасау, тістің орнына жағы, бұрандалы тістер бар. Соның барлығы ота жасаған кезде, егер медициналық стерилдіктен өтпеген медициналық құралдар арқылы жасайтын болса, сол кезде адамның ағзасына үлкен қауіп қатер төнеді. Вирусты гепатит Б мен немесе С мен жұқтырады. Мен естуімше, мына қан құю, мына қан құю арқылы да кейбір адамдар қан құю арқылы жұқтыруы мүмкін, бірақ ондай жағдайлар өте сирек кездеседі, бірақ бар. Мысалы, бізде 1-2 бала болды, аққан мен ауырған. Жаңағы ол лейкоз деп атады, қанның жаңағы ісіктің қатарына жатады. Сол кезде ол балалар қанды жиі-жиі алып тұрады, қан құюды. Алматыдағы орталықта немесе Астанада
сондай лейкозбен ауырған балаларды. Сол кезде сондай балалардың вирусты гепатитпен жұқтырып алғандар болды. Жақсы, енді жаңағы гепатитке оралсақ. Иә, гепатитке оралатын болсақ, бұл гепатитке міндетті түрде үлкен ота жасау арқылы емес, титтей вирустың талшығы адамның ағзасына енетін болса, жаңа қан арқылы, немесе медициналық құралдар арқылы, немесе жыныстық қатынас арқылы да жұғады. Бұл бір жаман жері. Сол кезде вирустың титтей ғана талшығы адам ағзасына енетін болса, ол тез арада көбейеді. Өйткен адамның ағзасы бір қалыпты температурада, термостат сияқты, сондықтан адамның ағзасында ол тез көбейе бастайды. Сондықтан осындай ауру анықталған кезде әрбір азамат жұқпалы аурулар дәрігеріне қаралып, вирусқа қарсы ем алу керек. Біріншіден есепке алады, екіншіден вирусқа қарсы дәрілер. Оны біз тегін береміз. Соны алып, вирустың санын азайту керек адам ағзасында. Ал егер оған мән бермей, шыққа жері ауырмаса, мысалы, ой, маған бүгін жақсы, мен алмай-ақ қойын, әбден ауырған кезде келейін десе, ол әрине ушығуға келеді, асқынуға келеді. Ең аяққа бауырды зақымдайды, бауырдың циррозы болады, ол ісікке айналады. Сондықтан біз ондай адамды циррозға айналған кезде емдеп, жаңа толық емдеп шығара алмаймыз. Тек қана өмір сүру ұзақтығын ғана ұзарта аламыз, бірақ ол ақыр аяғына келгенде өлімге әкеп тірейді. Сондықтан біз өз басымызды қатерге, өлімге тікпеуіміз керек. Осы вирусты гепатиттермен әр түрімен жұқтырмауға тырысуымыз керек. Кейде бұл вирусты гепатиттер әсіресе жаңағы нашақорлар арасында көп. Өйткені ол кісілер бір инемен бірнеше адам әртүрлі есірткіні өзінің тамырына құяды. Олар осы кезде қатерге жаңағы ілігеді, жұғу қатеріне. Сонымен қатар жаңағы бізде әртүрлі жаңағы жеңіл жүрістегі әйел азаматтар бар, ер азаматтар бар. Сондай кезде жыныстық қатынас арқылы өте үлестік салмағы зор. Вирусты гепатиттен құтылу мүмкін. Тез жұғуы мүмкін. Содан кейін мысалы тұрмыстық жағдайда егер ер адамдар бір-бірінің жағы ұстарасын қолданатын болса, онда да вирусты гепатиттер жұғады. Орамалды. Тіпті орамалдан бұрын жағы тіс щеткасы. Мысалы тіс щеткасы біз тісімізді тазартқан кезде байқайсыз ба? Кейде бір кішкене қанның талшықтары пайда болады. Сол кезде біз бір щеткімен бірнеше адам қолданатын болсақ, үй жағдайында, тұрмыстық жағдайда, ол да қатер. Егер гепатит ауруын жұқтырған адам болса, сол адамның тісі жуған не тісіндегі қан арқылы екінші адамға жұғуы мүмкін дейсің? Әрине, тіс щеткасында қалады ғой вирустың талшықтары. Сондықтан біз жеке бас гигиенасы деп атады, жеке бас. Әркім өзін... Ыдыс аяқтан жұғуы мүмкін бе? Ыдыс аяқтан ол енді ықтимал емес. Ол вирусты гепатит аға тән, е вирусына тән. Бірақ вирусты гепатит бұтса да жаңа қан арқылы жұғатын, құралдар арқылы жұғатын. Сонда С гепатит Б да бәрі өте мынау қауіпті дейсіз ғой. Өте қауіпті, қауіпті емес ауру жоқ. Бірақ біз өзіміз соны қауіп қатер деп түсінбейміз. Әбден ауруымыз асқынып, жүре алмай, әлсіреп қалған кезде әбден жаңа дәрігерлерге сол кезде ғана келеміз, соның кейін дәрігерден талап етеміз. Бізді нық тұрғызыңыз, құлан таза айықтырыңыз деп, бірақ дәрігер шамасы жетпейді. Біз тек қана сізге дәрмек жаза аламыз, әртүрлі кеңес бере аламыз, сондықтан адам алдын алудың жолын ойлау керек. Осы жерде айтыңызшы, Айгүл, бір жаманы бұл гепатиттің ауруларын адам білмеуі де мүмкін ғой. Белгілері қандай болады? Белгілері бірден пайда болмайды. Әсіресе вирусты гепатит Б, С, Д-ның белгілерін біз өзіміздің ауруға шалдыққанымызды аяқ астынан емес, бір кездейсоқ тексерулер кезінде, бір жерге мысалы ауруханаға жату кезінде осы гепатиттерге тексерген кезде ғана анықтап қаламыз. Сондықтан кейбір адамдар жылдар бойы осы вирусты тасымалдаушы ретінде жүре береді. Әбден асқынған адам ағзасында өзгеріс болады. Адам ағзасында қандай өзгеріс болады? Бірақ біз барлығымыз сыртқа білінбейді. Жаппай қанымызды тексермейміз ғой. Біз қан жаңа сараптамасын тек қана ауруханаға барарда бір басқа бір аурулармен ауырған кезде тексереміз. Сол кезде анықталып жатады, өкінішке орай. Бірақ енді асқыну кезінде болса, адамның жаңағы
бауыр оң жақ, енді гепатиттердің бәрі бауырға әсер етеді ғой. Сондықтан ауырсыну, бір тамақтан, әртүрлі тамақтарды жеу кезінде жаңағы жүрек айну сияқты болады. Осында белгілер. Адам денесіне сөңге бөртпелер шығады. Бөртпелер шықпауы мүмкін, бірақ көздің мына ақ ағы сарғаю мүмкін. Адамның сол кезде денесінде сарғайған. Денесі қышуы мүмкін. Қышиды. Тері қышиды. Терісінде, терісінің түрі лимон тәрізді сарғаю мүмкін. Сол кезде ғана біз әбден асқынған кезінде ғана өзімізге жоғарылап бұл билирубин деген бұл сараптама қан сараптамасының ішінде билирубин дейді, тікелей билирубин дейді, тимол жағы қышқылының пайда болуы және басқа да биохимиялық өзгерістер пайда болған кезде ғана біз өзімізді ауру сезінеміз. Бірақ бұл аурудың өршу кезеңінде ғана пайда болады. Ал вирустың адам ағзасында бар не жоқ екені біз вирусологиялық тексеру арқылы ғана, ПЦР тест арқылы ғана анықтай аламыз. Сондықтан егер әрбір азамат өзінің сау ма, вирусты гепатиттерден жоқ, сау емес пе, соны анықтау үшін ПЦР тест жасау керек. Сол кезде ғана біз нақты айта аламыз. Қандай гепатитқа шалдыққанымыз. Сондықтан кез келген адам бұл гепатит ауруын жұқтыруы да мүмкін. Кез келген жағдайда сондықтан алдын алып, немесе өзінің бойында ағзасында вирустың жоқ екенін білу үшін қан талдамасын өткізу керек. Әрине. Жылына қанша уақыт өткізіп тексерілген? Енді ол Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің бұйрықтарында жазылмаған жаңағы тексерілу жиілігі. Бірақ адам әртүрлі адам болғандықтан біз ауруы мүмкін. Белгілері шыға бастаса, жаңағы айтылған, біз бірден медициналық мекемелерге жүгінуіміз керек. Бүгінгі күні өздеріңіз білесіздер, бізде жаңағы сақтандыру жүйесі бойынша жұмыс істеп жүрген азаматтардың барлығы тегін тексерілуге болады. Бірақ кейбір азаматтар мысалы сақтандыруға жаңағы ақша қорға құймайды ғой, сондықтан ол кісілер қалтасына төлейді. Бұндай тексеріс. Осы жерде айтыңызшы, мысалы жаңа сіз айтып отырсыз, бұл аурудың алдын алу, жаңағы тексерілген кезде, егер анықталып жатса, дер кезінде жаңағы вирустық дәрігер дәрі-дәрмегін ішсе, жазылып кету мүмкін бе? Әрине, ондай жазылып, диспансерлік есептен алынып, шығарылған адамдар өте көп. Қанша мерзімде ол жазылып кету әртүрлі жағдайда болады. Өйткені біз, егер тек қана қазір ғана жұқтырған адамдар болса, ол құлантая таза айығып кету 1-2 жылдың ішінде өтеді. Өйткені біз вирусқа қарсы препараттар тағайындаймыз. Ұзақтығы әртүрлі, 1 ай, 6 айға шейін ішуі мүмкін. Сондықтан ол ішіп болған кезінде жаңағы тексеруді қайтадан өтеді. Мен естуімше бұл өте қымбат дәрілер. Қымбат дәрілер. Бірақ қазір сіздерде тегін беріледі. Иә, тегін. Үкімет біздің халқымызды жайдан жай жаңағы қарап отырмайды. Халықты өлімге душар қылмау үшін біз сол жаңағы вирусқа қарсы дәрілерді тегін көмек кепілдендірілген тегін көмек бағдарламасы бойынша алынады республикалық бюджеттен. Соны біз тағайындаймыз. Бірақ емделу кезінде әрбір жаңағы ауырған азамат ол тексеріліп тұрады ай сайын. Вирустық жаңағы дәрігердің бақылауында болады. Дәрігердің бақылауында болады. Вирустық талшықтар қанша мөлшерде азайды, бәрін тексеріп отырамыз. Сонан кейін әбден теріс нәтиже берген кезде ол кісіні жаңағы есептен алып тастаймыз. Әрбір мысалы болса, біз эфирдегі уақытымыз аяқталды. Сондықтан өзіңіз қысқа ғана өзіңіздің кеңес дәрігерлік инфекционист ретінде бір-екі ауыз айтып өтсеңіз. Мен айтқым келіп отырғаны бүгінгі көрермендерге мына тұмауға қарсы екпені алайық. Өйткені бізде қараша айы, желтоқсан ең суық айлар, осы қаңтар айлары. Сондықтан осы тұмауға шалдығып қалмас үшін бүгінгі күні сіздерге тегін беріліп жатқан мүмкіндікті қолданыңыздар. Әсіресе жүкті әйелдер. Иә, пайдаланыңыздар. Екпеге келіңіздер, коронавирус жұқпаға қарсы екпе алыңыздар. Адамзат, барлығымыз сау болайық, тек қана аманшылықта кездесейік. Осы менің айтарым. Жақсы, сізге көп рахмет. Бүгін жұмысыңызды тастай сап, біздің шақырғанымызды бірден қабыл алып, келіп, бізге біраз мағлұмат бердіңіз. Жұмыстарыңызға да сіздердің табыс тілейміз. Қадірменді теледидар көрермендері, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Алдағы
бейсенбі күні дәл осы уақытта эфирде кездескенше.